Семейдегі Абайдың қорық-мұражайында музей түні өтті. Шараға қалалықтар көп жиналды. Кеш қонақтар үшін көрмеден өзге түрлі мәдени ойын-сауық және диалог алаңдары ұйымдастырылды. Биыл ел көлемінде мұражайлар шеруі өтуде. Оның аясында Абайдың Жидебай бөрілі мемлекеттік тарихи мәдени және әдеби мемориалдық қорық мұражайында музей түні ұйымдастырылды. Айта кетерлігі, аталмыш шара алғаш рет өткізіліп отырған жоқ. Келушілер кезекті шарадан ерекше әсер алғандарын айтты, дейді музей директоры. Келем деген адамдарға, мысалға, күндізгі елдің көбі жұмыста болады, іс шарасы уақыты болмай жатады, содан арнайы бір күнді бөліп, қаланың тұрғындары өздерінің қолдары бос уақыттарында осы музейді келіп тамашалап, музейдің экспозициясымен толық таныса алады. Бұл енді біздің музей түнінің басты мақсаты да осы. Шара барысында Абай мұражайы мен Қожа Ахмет Ясауи атындағы Еуразия ғылыми зерттеу институты арасында өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Ұлы ақын мен ойшылдың туған жеріне келген қонақтар өз әсерлерімен бөлісті. Абай мұражайына келуге өте қуаныштымыз. Мұнда мәдени атмосфера сезіледі. Біз ынтымақтастықты жолға қойғанымызға ризамыз. Қазіргі іс-шара өте әсерлі өтуде. Келушілер қызығушылықпен экскурсияны жалғастырып жатыр. Осылайша мұражай өз қаласының ғана емес, бүкіл елдің мәдениетін дамытуға үлесін қосуда деп ойлаймын. Мұражайлар қорынан алынған көрмеден басқа қонақтар үшін түрлі мәдени ойын-сауық және диалог алаңдары ұйымдастырылды. Олар арнайы шақырылған қаламыздың жаздарында ақындарына, сазгерлер мен спортшыларға өздерін қызықтырған сауалдарын қойды. Тақырту алдым осыған. Өнер мен спорт негізінде егіз ұғым ғой. Осы жерге келгеніме қатты қуандым, себебі бұл жердегі өнердің қандай екендігін біраз тағы түсініп жатырмын. Спорт жағынан бөлек өнер жағына қарай қызығушылығым да артып жатыр. Мұражайдың өзге келушілері музей түнінің бұрынғы шаралардан ерекшелігін атап өтті. Өйткені мұнда ешқайда асығудың қажеті жоқ. Жұмысқа кешігем деп, немесе күнделікті балалардың балабақшада аламын деп, немесе мына өзінің бір жұмысын асыққандық тумайды. Бұл мына жерден уақыт бар, уақыт тығыз емес, санаулы емес, яғни түнгі дейін тамашалаған үлкен мүмкіндік деп білемін. Сондай-ақ музейге келушілер Семейдің жас суретшілерінің жұмыстарын тамашаласа, оқушылар тоғызқұмалақ ұлттық ойынына қатысты. Сонымен қатар кеш барысында облыстың әр аудандарынан келген қонақтар мұражай қорына музейге сыйлық акциясы аясында 20-дан астам тарихи жәдігерді тарту етті. Бақытгүл Қазес, Ернур Калилов, Семей телеарнасы.